Тараз қаласы, Байзақ ауданы кеше болған жағдайға байланысты, қазір міне трасса мына жерден бір 5-10 километр жақта жарылыстар болды. Тура қазір Қазгидромет өкілдері мынандай өлшегіш аппараттармен өлшеуде. Бұл не? Саламатсыз ба? Аты жөніңіз? Абдиева Зәуреш. Абдиева Зәуреш. Қазгидромет республикалық мемлекеттік кәсіпорнының зертхана басшысы. Кеше болған жағдайға бастап. Келіңізші, кіші. Иә, кішкене не істейікші мынау көліктердің дауысынан несіне? Сынама алуға шықтық. Қазір сынама алу жұмыстары жүргізіліп жатыр. Сіздер сынаманы неге алып жатырсыздар? Сынаманы ауадағы атмосфераға, ауадағы ластаушы заттарға. Оның ішінде шаң тозаңға, азот оксиді, диоксид оксидіне, күкірт диоксидіне, формальдегидке, фторидсутегіне алып жатырмыз. Қазір екінші нүктеміз алып жатқан, кіреберіс жерінде алдық. Енді біз қазір ары қарай қалған нүктелерді. Иә, қанша нүктеден аламын деп отырсыздар? Енді қазір жоспарымыз бойынша 5 нүктеден аламын. 5 нүктеден ары қарай жан жақтан. 5 нүктеден емес, жалпы бәрі. Бұл жердің нәтижесі қалай болып отыр негізі? Бірінші нүктеде. Қазір бірінші нүктенің нәтижесі бойынша тек қана қазір көміртек оксиді бойынша айта аламын. Ішектік мүмкіндіктің концентрациясы шектен асқан жоқ нормада. Қалған ластаушы заттардың сынама талдауы зертханада сынама жүргізілгеннен кейін дайын болады. Рахмет.